Ассаламу алейкум, құрметті достар. Иса пайғамбар Аллах тағаланың алдында Адам пайғамбармен бірдей. Әлбетте, Иса Құдайдың ерекше жаратылысы. Оған өте жауапты міндеттер жүктелді. Өздеріңіз жақсы білетіндей, Исаның өмірге келуі біз секілді қарапайым адамдардың өмірге келуінен әлдеқайда өзгеше. Дегенмен де, Иса пайғамбар да өзге пайғамбарлар секілді Құдайдың соңғы адамның ішінен таңдаған ерекше адамдарының бірі. Бұл жайында Аллах Тағала қасиетті Құран Кәрімде былай дейді. Әли Имран сүресінің 59-шы аяты. Шын мәнінде Алла қасында Ғисаның жағдайы. Өзін топырақтан жаратып, соң бол дегенде бола қалған адамның жағдайы сияқты. Бұл аяттың мағынасын тереңінен ашып қарасақ, Иса сөзсіз ерекше жаратылған адам. Себебі Аллах Тағала оны әкесіз жаратты. Яғни оның анасы Мәриям Исаны ешбір еркекпен жақындаспастан көтеріп, оны өмірге алып келді. Дегенмен де Исаны Адам пайғамбармен салыстырып қарар болсақ, Адам атада әкесіз, шешесіз жаратылды. Яғни Аллах Тағала оның өзін бірінші жаратты. Алайда Иса екеуінің де қарапайым адамдар секілді топырақтан жаратылғаны анық. Қазіргі уақытқа дейін мынадай бітпейтін сөз таластар көп қозғалады. Көп деген адамдар, Иса әкесі жаратылған болса, демек, ол Құдай, Құдайдың ұлы. Оның Құдай секілді ерекше қасиеттері болған деген секілді сөздер жиі айтылып жатады. Егер бұл солай болатын болса, әке шешесі жаратылған Адам атаны да Құдайға балау дұрыс болар меді? Адам атаның әке шешесі жаратылғанына қарамастан, барлық адамдар оны қарапайым адам ретінде, Аллах Тағаланың құлдарының бірі ретінде, пайғамбар ретінде қабылдайды. Енді ойланып көріңіздер. Адам атаны әке шешесі жаратқан Аллах Тағала Исаны да әкесі жаратуға қауқарлы екені даусыз. Дегенмен де Исаның осы ерекшелігін негізге алып, оны Құдайдың ұлы немесе Құдаймен теңестіріп қарау барып тұрған сауатсыздық, адасу деп түсіну керек. Мынаны ұмытпау қажет. Аллах Тағала барша әлемді жаратты. Ол Адам атаны әке шешесі жаратса, жер бетіндегі алғашқы әйел Хауананы Адам атаның қабырғасынан, яғни әйел адамның босануынсыз жаратты. Ал Исаны Аллах Тағала еркектің қатысуынсыз жаратты. Бұл сөздерімізге негіз болатын мына аяттағы деректерді тыңдайық. Мәриям сүресі. Сонда олардың бер жағынан шымылдық ұстап қойған еді. Сондай-ақ оған рухымызда, яғни Жебірейлені жібердікте, ол оған толық адам бейнесінде көрінді. Сонда Мәриям, егер сен тақуа болсаң, сенен Аллаға сенамын дейді. Рух, яғни Жебірейлі оған, мен саған бір таза бала жіберуге жіберілген Раббыңның елшісімін дейді. Мәриям, маған бір адам жұғыспаса, маған қалайша бала болады? Сондай-ақ сол жолда болмасам дейді. Рух, ол солайша деді, өйткені Раббың бұл маған оңай. Мен тараптан адам баласына бір үлгі, әрі бір мәрхәмет. Бұл біткен бір сеті деді. Мәриям ол балаға жүкті болып, сонымен ұзақ бір жерге кетті. Қасиетті Құран Кәрімде Исаның шақалақ бала болса да сөйлей алған айтылады. Бұл жайында Мәриям сүресінде былай делінеді. Мәриям баланы көрсетті. Олар, бесіктегі бір бөбекпен қайтып сөйлесеміз деді. Бала сонда, яғни Иса, рас, мен Алланың құлымын. Маған кітап беріп, пайғамбар қылды деді. Сонда яқ, мені қайда болсам да, құтты етті де, тіршілігім бойынша намазды, зекетті орындауға бұйырды деген. Иса Құран Кәрімде Аллахтың құлы ретінде, көбінесе Иса Мәриямның ұлы ретінде көрсетіледі. Дәлірек айтсақ, Құранда Иса 16-17 мәрте Иса Мәриямның ұлы деп көрсетіледі. Ал христиандардың қасиетті кітабында Иса Мәриямның ұлы деп тек бір мәрте ғана көрсетілген. Ислам дінінде Иса және оның анасы Мәриямның алатын орны өте ерекше. Арабтардың көп ғасырлық дәстүрі бойынша баланы әйел адамның ұлы ретінде айту мақұлданбайтындығына қарамастан, Иса Мәриямның ұлы ретінде, содан кейін пайғамбар ретінде айтылады. Аллах Тағала Мәриямның адалдығын, тазалығын, сондай-ақ Исаны дәл оның құрсағына бітіруін былай түсіндіреді. Ән-Ниса сүресінің 171-ші аяты.
Әй кітап елері, діндерінде артық кетпеңдер. Аллаға байланысты шындықтайдыңдар. Шынайы түрде Мәриямның ұлы Мәсих Иса Алланың елшісі. Әрі Мәриямға жалғастырған сөзі. Және Алла тарапынан бір рух. Ендеше Аллаға және елшілеріне сеніңдер. Әрі Алланы үшеудемеңдер. Одан тыйылыңдар. Сендер үшін жақсы. Шынайы түрде Алла бірақ тәңір. Ол баласы болудан пәк. Көптегі және жердегі нәрселер оған тән. Алла уәкілдікке жетік. Міне құрметті достар. Қасиетті Құран кәрімдегі аяттардан ақ жер бетіндегі көптеген адамдардың дәлірек айтар болсақ, христиандардың Исаны пайғамбар емес, Құдай ретінде қабылдап, қателесіп жүргенін білдік. Исаға қатысты көптеген қате деректер әлі күнге дейін жиі айтылады. Соның ішінде Исаны ағашқа шегелеп өлтірді деген деректерге әлі күнге дейін кәміл сенетіндер көп. Осы орайда сіздердің назарларыңызға алдыңғы видеоны ұсынғым келеді. Назарларыңызға көп рахмет. Сондай-ақ пікір жазып белсендірек болуға шақырамын. Аллах тағала баршаларыңызға ұзақ өмір, мол несібе берсін. Христиандардың қасиетті кітабы Інжілде Иса пайғамбарды айқасқа шегелеу оқиғасы қалай сипатталады? Шын мәнінде Ислам дінінің қасиетті кітабында бұл дерекке қатысты көптеген қарама-қайшылықтар табылады. Дәлірек айтар болсақ, Құран кәрімде Інжілде көп нәрсенің қате жазылғандығы айтылады. Себебі христиандар Иса пайғамбарды айқасқа, яғни крест формасындағы ағашқа шегеленді деп сенеді. Шын мәнінде дәл сол түні Иса пайғамбарды Аллах тағаланың бұйрығымен періштелер көкке көтеріп әкеткен болатын. Дінді жақсы білетін адамдар қандай аспанға көтеріп әкеткенін жақсы біледі. Ал христиандардың кітабы Інжілде Иса пайғамбарды Голгофа тауында римдіктер мен иудейліктер айқасқа байлап шегелегені жазылады. Ал ендеше Құран кәрім мен Інжілдегі деректерді бір-бірімен салыстырып көрсек, сонда ғана сіздер Иса пайғамбарды шын мәнінде шегелеп өлтірді ме әлде жоқ па соны түсінетін боласыздар. Миллиардтаған христиандар сеніп жүрген деректердің қаншалықты рас өтірігін қасиетті Құрандағы деректердің көмегімен білетін боламыз. Христиандардың діни кітаптарында былай делінеді: Иисус Христосты айқасқа шегелеу және оның өлімі жайында. Айқасқа, яғни крестке шегелеп өлтіру сол замандағы ең сорақы, ең масқара, ең төменгі өлім жазасы еді. Сол заманда мұндай өлім жазасына ең зұлым адамдарды ғана кескен. Дәлірек айтқанда қылмыскерлерді, қауіпті адамдарды, зұлым құлдарды өлтіретін болған. Айқас формалы ағашқа шегеленіп өлтірілген адамның азабын сипаттап айту мүмкін емес. Еврейлердің сенімі бойынша ағашқа асылып өлген адам қарғы сатқан адам деп саналған. Исаны Голгофа тауына әскерлер алып келгенде оған қышқыл шарап береді. Ол шараптың ішіне ащы нәрселер қосылады. Мұндағы олардың мақсаты ағашқа шегеленіп өлетін адамның азаптауын жеңілдету болатын. Алайда Иса ол шарапты ішуден бас тартады. Ол өзінің азаптауын жеңілдететін ешқандай да нәрсені қолданғысы келмейді. Ол барлық азапты өз еркімен, барлық адамдардың жасаған күнәлерін өзіне қабылдау мақсатында қабылдайды. Осылайша ол барлық нәрсені өз еркімен жасайды. Барлығы дайын болған сәтте әскерлер Иисус Христосты айқас белгісіндегі ағашқа шегелеп тастайды. Бұл түскі уақыт пен кешкі уақыттың арасында, еврейлердің уақыты мен шамамен кешкі алтының шамасында болатын. Ағашқа шегеленген Иса қанша азаптанып жатса да дұға етуін тоқтатпайды. Ол өзін азаптап жатқан адамдар үшін де дұға етіп: «О Құдайым, оларды кешіре көр. Олар өздерінің не істеп жатқандарын түсінбейді, білмейді» дейді. Иса пайғамбардың жанында тағы да екі адамды ағашқа шегелеген болатын. Бірақ олар нағыз бүлікшілер еді. Олардың бірі Исаның оң жағында болса, екіншісі Исаның сол жағында болады. Ал енді осы жағдай туралы Ислам діні не дейді? Бұған қатысты мынадай нақты деректер бар. Ниса сүресінің 157-ші аяты. Тағы да: Алланың елшісі, Мәриям ұлы Иса Масихті өлтірдік дегендері негізінде олар оны өлтірмеді де, аспады да. Бірақ оларға ұқсатылды. Олар Ғисаға ұқсатылған біреуді өлтірді. Расында ол жайында қайшылықтағылар әрине одан күдіктенуде. Олардың оған байланысты мәліметтер жоқ. Бірақ
күмәннің ғана соңында. Олар оны анық өлтірмеді делінеді. Сонда яқ, келесі аятта мынадай сөздер айтылады. Олай емес, Алла оны өз тарапына көтерді. Алла өте үстем, хикмет иесі, кітап иелері. Исаға өлуінен бұрын әлбетте иман келтірді. Және қиямет күнінде ол оларға куә болады делінеді. Аллах тағала былай дейді. Әли Имран сүресі. Сол уақытта Алла, әй Иса, сені мен алушымын, сонда яқ, өз тарапыма көтерушімін, әрі қарсы болғандардан тазартушымын да. Саған ілескендерді қияметке дейін қарсы болғандарға үстем қыламын. Сонсоң қайтар жерлерің мен жақ. Сонда таласқан нәрселеріңе үкім беремін дейді. 55-ші аят. Ал енді сол кезде не жағдай болды деген сұраққа мынадай жауап аламыз. Имансыздар, яғни құдайсыздар, өздері әлдегімді Иса пайғамбар деп санап, оны қолға түсіріп, оның басын шабады. Денесін ағашқа шегелеуге жібереді. Ал шын Исаның өзін Аллах тағала өзіне алдырып, көкке көтеріп, оны құдайсыздардан, ауыр қылмыс жасап жатқандардан қорғап қалды. Ақыр заманның алдында жер бетіне Иса пайғамбар қайта оралып, ислам дінінің негізінде әділ үкім шығаратын болады. Ол шошқаларды өлтіреді. Айқастарды, яғни крестерді сындырады. Мұхаммед пайғамбардың бұйрықтарына бағынатын болады. Сол сәтте өтірікшілер қаншалықты адасқандарын, қаншалықты өтірікпен өмір сүргендерін түсінетін болады. Мұхаммед пайғамбар оған Алланың сәлемімен саламаты болсын. Ізбасарлары пайда болғалы, Иса пайғамбардың дұрыс әрі тура жолдағы ізбасарлары тек мұсылман қатарындағы адамдар болып табылады. Міне достар, бұл деректердің барлығын негізге ала отырып, біз Иса пайғамбар ағашқа шегеленбегенін, Аллах тағала оны көкке көтергенін білеміз. Мен сіздерге маңызды әрі пайдалы ақпаратты жеткіздім деп үміттенемін. Бұл видеоны өздеріңіздің әлеуметтік желілеріңізде кеңінен таратып, лайктеріңіз бен пікірлеріңізді аямауларыңызды сұраймын. Барлықтарыңызға Аллах разы болсын. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.